Assalamu alaikum rahmatullah wa barakatuh. Bugün mына bir керемет күн болып тұр екен. Біздің медет баққа толы. Сұрақ жасқа толы. Енді 40 деген бір керемет жас қой. Адамның жан-жақты толысып, ақылы кемегіне деген. Сол себептен де шығып, пайғамбарлықта Алла тағала 40 жасында берген. Мына медетке тілейтін тілегіміз Аллах тағала ұзақ, берекелі, салихалы өмір берсін. Денсаулығын мықты қылсын. Гүлжамалмен, бала-шағасымен бірге бақытты өмір кешсін. Соны Аллахтан тілейміз. Дүние ақырет істерінің берекесін берсін. Енді жалпы әрбір адам бақытты болғысы келеді ғой. Бірақ бақыт не дегенде әркім әртүрлі анықтама береді. Бірақ Аллах тағала да Құранда тек бірақ берді бақыт деген сөз қолданған. Ол да болса жәннаттарды сипаттаған жерде. Бақыттылар жәннаттарда. Енді Құранда бақыт сүресі деген сүре бар. Соны асыр сүресі дейді ғой. Енді Алла тағала сіздерге осы асыр сүредегі сипатқа сай өмір сүруді нәсіп етсін. Бәріміз сол жәннатта кездесуді нәсіп етсін. Мына өмірде енді бала-шағамның да Гүлжамал екеуінің бала-шағамның жақсылығын, қызықшылығын, рахметін көруге нәсіп етсін. Сол жақсылықтарға, сол қызықшылықтарға куә болуды бізге нәсіп етсін. Алла тағала дүние ақыреттерінің берекесін берсін. Өміріңді ұзақ, берекелі, салихалы қылсын. Денсаулығыңды мықты қылсын. Мына өзіңнің ортаңда абыройлы болып өмір сүруді нәсіп етсін. Сіздің әркім өзінің атынан алатын үлесі бар деді ғой. Енді сіздің атыңызда біз медет деп қойғанбыз. Медет дегеннің мағынасы көмекші, жәрдемші деген. Айналаңдағыларға, бауырларға, жан-жаққа, жақындарыңа сүйеу болып, жәрдемші болып өмір сүруді нәсіп етсін. Оның бәрі жақсылық. Алла тағала сол жақсылықтың бәрін сауабын өзіңе сауабын алуды нәсіп етсін. Енді жалпы тілек айтқанымыз қобалжып, не айтарымыз білмей қалады. Енді не айтсақ та шынайы жүрегімізден айтып жатырмыз. Ол тілектерімізді қабыл алғайсың. Және пайғамбар саллаллаху айтады ғой. Дұға тілек қайтарылмай қабыл болады. Соның бірі мына ата-анасының баласына тілеген дұғасы. Енді саған тілейтін сол жаңа айтқан барлық тілектерді Алла қабыл етсін. Ұзақ ғұмыр, бақытты, салихалы, берекелі өмір берсін. Сеніңді сау болсын. Мына Гүлжамал екеуің мына өсіріп жатқан ұлттарының тек қызықшылығын, жақсылығын көрмесін. Барлығымызды да сол өзі сипаттаған жәннатында кездесуді нәсіп етсін. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух. Мен ағамды қорғаным қылып еркелеп өскен гүл едім. Қарындас болып шаттанып жүріп амандығыңды